Қайырлы түн, қалайсыздар? Тойға барып, әнімді салып келдім. Қазір мына вишня мен абрикосты бір қайнатып алуым керек. Бір 5-10 минуттай бұрқ еткізіп қайнатып аламын. Одан кейін ертең Алла қаласа тағы да бір 5-10 минут қайнатып аламын. Одан кейін жылғаннан кейін үшінші рет тағы 5-10 минут қайнатып аламын да жуылған таза банкіге құйып тауып тастаймын. Варенье жасаған кезде мен банканы стерилизовать етпеймін. Ол жағы бар. Одан кейін қанша қант қосасыз деген кезде, мысалға 1 килограмм өрік, тазаланған өрік, 1 килограмм вишня болса, соған 0,5 килограмм ғана қосам. Мен қатты, тәтті болған ұнамайды. Сол себепті мен солай қосамын қантты. Астында отын қосып қойдық, міне. Лай, уже езіліп, су шығып жатыр. Абрикосында уже жайлап қайнап жатыр. Негізі менің банкаларымның барлық баяғы кеңес үкіметінде әкеммен анамнан үйренгендер ғана. Мен навороченный, тағы бірдеңелер ондайлар жаппаймын. Мен тағы да бір суткада дайын болатын малосольный огурцыды да сіздерге көрсетемін. Минералкаға жасайтын. Қайнатпайсыз, ештеңе істемейсіз. Күнделікті жегенге оны да көрсетемін. Кеш қылмай, ертең компот жабатын банкілерімді қазір жүк қойсайын деп жатырмын да, кептіріп қоя салым болып, ертең сөйтемді жаңағы өрікпен вишняны араластырып компот жабамын. Мен компот жапқанда помидор огурцыларды жаңағы соленье жасаймын ғой, сол кезде мен банканы стерилизовать етпеймін. Себебі сыртынан баня болады. Сол себепті жақсылап тазалап жуып қоям. Болды. Жаны мамасына көмектесейін деп жатырмын. Мә шашпай, ей қыз. Жуылып кептіріп қойған өрігімді. Не мынаның бетінде осындай көбік шығады да, негізі желательно бүйтіп алып тастау керек. Қазір тағы 5 минут қайнасын, өшіріп қоям. Сөйтіп ертең тағы да осылай бөліп негізі 3 рет қайнату керек. 10 минут, 15 можно. Мынаның көбігі. Хүрім сүйек болады ғой. Сүйек болмайды, ол себебі ертең тағы да 2 рет қайнатамын. 3 рет қайнатып жатырмын. Міне, өрік уже қайнап жатыр. Тағы да көбігін бүйтіп алып тастайын. Тағы да 10-15 минут қайнатамын. Одан кейін тағы да суытамын. Сәл жылайды. Содан кейін тағы да 10-15 минут қайнатам. Болды сумен. Міне жай қайнап жатыр. 10-15 минуттай болды. Қазір өшіремін. Негізі мынандай көбіктерін желательно былай алып тастау керек. Қазір өшіргеннен кейін бір жылайды ғой. Содан кейін қайтадан 3-ші рет қайнатам. Қойып қойдым. Мына жақта компоттың суын қайнатып жатырмын да, сол үшін. Вишнем қайнап жатыр. Қазір 5 минуттан кейін өшіремін. Аз уақыттың ішінде қалай арықтадыңыздар деп айтпаңыздар. Мен аз уақыт емес. Мен былтыр августтен бастадым мен. Срываться етем, қайттан бастам, срываться етем, оңай емес. Просто мен эфирге шыққан жоқпын да. И былай выступать етпегеннен кейін сіздер байқамай жүрдіңіздер. Қанша уақыт кетті осы 34 килограммды тастауыма. Қанша уақыт? Уже 1 жыл болады екен ғой. Оның ешқандай чудо жоқ, ауызды тыямыз. Ауызды тыямыз. Ештеңе ішіп жатқан жоқпын. Мен бір чудомен арықтап кеткен жоқпын мен. Мен голодание жасадым, срываться еттім арасында, қайтадан голодание. Одан кейін барып, қайтадан интервальныйға өттім. Оның бәрі интернетте толып тұр ғой. Негізі мен Мөлдір Мұстафаеваны всегда айтып отырамын да, мысалға. Сонымен хабарласыңыздар, голодание, лечебный голодание. 10 минуттай қайнаттым. 3-ші қайнатқанда бар ғой, негізі араластырып тұруды ұмытпаңыздар, астын алып қояды атуандай. Жабысып қалады. Міне бұл ыстық болып тұр. Уже 3-ші рет қайнаттым. Банканы стерилизовать етпеймін. Сразу құямда крышкасын жауып тастаймын. Болды. Сөйтіп төңкеріп тастаймын. Вишнямды жауып жатырмын. 3-ші рет қайнаттым. Банка стерилизовать етпеймін. Көп шықпайды екен, қазір өзі шақпан шығатын сияқты.
бұрын көп жабушы едім. Кейін азыздан жауып көрейін, не болады екен. Міне вишняның вареньесі осыған шықты. 2 литрден екеу, мына 1 литр былай жағылатын. Үйге алып қалдық былай. Тәңгі болсын.